қаңтар оқиғасы бойынша соқ қамалған адам жоқ бұл туралы бас прокуратураның арнайы прокурорлар қызметінің бастығы ризабек ожаров айтты оның сөзіне сүйенсек тек ауыр және аса ауыр қылмыс жасағаны туралы нақты айғақтар бар тұлғалар ғана ұсталды Әртесім рет айтып берсін қазіргі таңда адам өлтіру ұрлық тонау қарақшылық жасаған үшін бұрын сотты болған 21 тұлға ұсталды жаппай тәртіпсіздік ұйымдастыру оған қатысу және терроризм актісін жасауға қатысы бар 467 адам қамауға алынды олардың жеке басын отбасылық және денсаулық жағдайын жасын қатысу дәрежесін өз істеріне деген көзқарасын мұқият зерттей келе жетпіс күдікті тергеу изоляторынан босатылды қаңтар оқиғасы кезінде бүлікшілер өтіп бара жатқан бейбіт тұрғындарды қатарына қосылуға мәжбүрлеген дейді бас прокуратураның арнайы прокурорлар қызметінің бастығы ризабек ожаров мысалға бесінші қаңтарда алматы қарашылықтар көлігін бермей қойған үшін белгілі музыкант продюсер атып тастаған Такси, ауыр, ауыр көліктер мен автобус жүргізушілерін де көшелерде тосқауыл қою арқылы жабуға мәжбүрленген тіпті дәрігерлерге шабуыл жасап 46 жедел жәрдем 550 полиция көлігін қиратып бес өрт сөндіру машинасын өртеп жіберген ал семей қаласында әкімшілікті және әскерлерге тиесілі тигр арнайы көлік құралын басып алуға қатысушылардың бірі ұсталды күдіктінің кінәсі оның ұялы телефонынан табылған бейнежазбамен дәлелденді ол уақытша ұстау абақтысына жабылып сот санкциясымен қамауға алынды сонымен қоса Ватсап және телеграм арқылы әсіресе төрті бесі қаңтар күндері тәртіпсіздіеке қатысушылардың жиналу орындарын қозғалу бағыттарын үйлестірген қазақстандық чаттар айқындадық мысалы алматы қаласында санаулы сағаттарының ішінде бір мессенджерге қатысушылардың саны 140-тан 5,5 мыңға дейін өскен дәл осылай жамбыл облысында чатқа қатысушылардың саны 4 мыңға жеткен сөйтіп қысқа уақыт ішінде жиналған адамдар басқынша топтарға айналған қазір дәлелдемелерді жинау күрделене түсті дегенмен стоп терроризм сайтына 1672 видео мен фотосуреттер жүктелген бұл істер бойынша тергеу нәтижесі міндетті түрде жарияланады азаматтар ресми ақпарат көздеріне сеніп жалған мәлімет тартпау керек деді бас прокуратура өкілі мейірлан алтынбек құдайберген аймырза хабар 24.